Қарағанды облысында Қазақстан темір жолы қызметкерлеріне шипажайға баратын жалған жолдамалар жазылып отырған. Салдарынан денсаулығын жақсартуы тиіс әр үшінші қызметкер емдік сауықтыру шарасынан қағылып қалды. Мұндай олқылықты көлік прокуратурасының өкілдері анықтады. Ұжымдық келісімшарт негізінде жұмысшыларға бір реттік өтемақы немесе шипажайға жолдама берілуі тиіс. Бірақ тексеріс кезінде бармақ басты, көз қысты әрекеттерге жол берілгені анықталды. Компания мен шипажай орындары берген есеп бір-біріне сәйкес келмеген. Қазір осы іске қатысы бар бірнеше адамның үстінен қылмыстық іс қозғалды. Емделуді қажет ететін әрбір үшінші қызметкері санаторияда жүзінде болмағанын және тиісті процедураларды алмағанын көрсетті. Жалпы алғанда, өңірлік көлік прокуратурасы Қарағанды облысының теміржол саласы қызметкерлерінің курорттық ұйымдардың қызметтерін алу туралы жалған есептерін анықтады. Алаяқтық негізінде сотқа дейінгі тергеп тексеру басталды, оны жүргізу көліктегі полицияға тапсырылды.